Бүгін Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханада балалар ертегілер клубы ашылды. Сиқырлы қазанатты ұйымда айына бір рет орта және одан кіші жастағы ұл-қыздарға қазақ тіліндегі туындылар сахналанбақ. Тұсаукесер кеште облыстық қуыршақ театрының әртістері балғындарға жазушы Петр Бажовтың күміс тұяқ еңбегін ұсынды. Толығырақ келесі бейне материалда. Облыстық қуыршақ театрының өкілдері Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханаға сақадай сайланып келіпті. Қазір өнер ұжымының бел дәртісі Нұрсұлтан Қалқабек қажетті дүниені әзірлеп жатыр. Жалғызбасты қария, жетім, қыз, ерке, мысық пен сиқырлы елік. Мұндай түрлі түсті ойыншықтар балаларға ұнайтыны айдан анық. Ал ұл-қыздар болса туындының сахналануын күтіп жүр. Уақыттарын қызықты өткізсін деп мәдениет ошағының қызметкерлері әр қайсына шар ұсыныпты. Көп кешікпей өнерпаз күміс тұяқ ертегісін сахналауды бастады. Бір өзі бірнеше образды сомдауда. Шалдың да, қыздың да, тіпті мысықтың да дауысын салады. Ал жұмсақ кілемде жайланып отырған балалар мұны кірпік қақпай тамашалауда. Анда-санда езу тартып, қол шапалақтап та қояды. Не болды? Ой, ұдыс саяқтың бәрін сындым. Сымбат Қабиболла бүгінгі іс-шараға нөмірі 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешенінен келіпті. Балғын ертегіні сүйіп оқиды екен. Қызықты туындылар ақ пен қара нажыратуға, ойлау қабілетін дамытуға көмектеседі дейді оқушы. Маған ертегіде мысық өте ұнады, өткені ол секіріп мяу-мяу деп айтады. Тағы да ертегіде көп балалар бар. Олар шулап бірге жүреді. Мен ертегіні жақсы көремін. Өткені ертегілер туралы кітаптар көп бар. Оларды оқып, мәтін құрастыруға болады және жоспарлар. Бұл ертегіде тұяқтарынан күміс төгілетін елікті көргісі келген қарт жетім қызды асыра болады. Олардың қатарына бұрынғы есінен қорлық көрген мысық та қосылады. Ақыры соңында осы үй жануары сиқыршылық қасиетімен танылып, қарияның арманын орындайды. Балалар қойылымның ұнағанын айтуда. Мен мұғаліммен келдім ертегінді тыңдап отырмын. Біз ән айтамыз. Ертегі маған ұнап отыр. Очень интересно. Ертегі өте қызықты. Достарыммен көріп жатырмын. Келгеніме өкінбеймін. Ертегідегі орындар үлкен кітаптың бетін ашқан кезде пайда болады. Бұл бекерден бекер жасалған дүние емес. Кітапхана қызметкерлері осында ерекше тәсіл арқылы әрі бүгін тұсауы кесілген сиқырлы қазан клубында туындылар сахналап, ұл-қыздарды әдебиетке баулуды мақсат етіп отыр. Біздің қазақ әдебиеті ауыз әдебиет өте бай ғой. Мақал мәтелдер, жұмбақтар, ертегілер қазақ халқының ежелден сақтап келген осы ауыз әдебиетін біздің ана тілімізде мына жас ұрпақтарға насихаттаймыз. Естеріңізде болса, ертеде Шалқар деген радио қазір де бар ғой. Сонда ертен атаның ертегі деген, ертегісі деген рубрика болатын. Сонда осы бүкіл қазақ даласына осы біздің қазақтың халық ертегілерін оқып беріп, осыны балалар сүйіспеншілікпен тыңдайтын. Сол ұмыт бара жатқан сияқты біздің мақсатымыз осы мінекей. Қазақ халық ауыз әдебиетін насихаттау басты мақсатымыз. Іс-шара соңында ортадағы сиқырлы қазаннан балаларға түрлі тәттілер таратылды. Жалпы бүгінде Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханада кейінгі буын өкілдеріне арналған 12 мың еңбек бар екен. Ал тұрақты түрде кітап оқитын ұл-қыздардың саны 2 мыңнан асып жығылады. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.